Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет биыл интеграцияланған аналитиканы күшейтті. Бұл нақты салаға сырттай кешенді талдау жасау деген сөз. Зерттеу нысанына биыл ауыл шаруашылығы саласындағы субсидиялау, көліктік бақылау қызметтері алынған. Қорытынды шыққанда сыбайлас жемқорлық схемалары жойылып, парақорлық барынша азаяды дейді мамандар. Проводится мониторинг госзакупок. Мемлекеттік сатып алуда бағаны көтеруге, бюджет қаражатын мақсатсыз пайдалануға және ұрлауға жол бермеу үшін департамент бірыңғай сатып алу терезесі арқылы мониторинг жүргізеді. Егер мекеме сатып алуға жоспарланған тауарлардың, жұмыстардың немесе қызметтердің орташа нарықтық құнымен салыстырғанда жоғары баға көрсетсе, біз мемлекеттік сатып алу жоспарын қайта қарауға және түзетуге ұсыныс жібереміз. Осындай мониторинг аясында 11 айда 1 миллиардтан астам теңге үнемделді. Бірінші басшылардың қарамағындағы қызметкердің сыбайлас жемқорлық әрекеті үшін отставкаға кету институты да жүзеге асырылып келеді. Норма шеңберінде өңірдің бірқатар лауазымды тұлғасы қызметінен өз еркімен бас тартқан, ал кейбірі тәртіптік жауапкершілікке тартылыпты. К примеру, руководитель Көкшетау. Мысалы, ветеринарлық бақылау және қадағалау комитеті Көкшетау қалалық аумақтық инспекциясының жетекшісі аталмыш мекеменің мемлекеттік санитарлық инспекторы пара алғаны үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Жалпы қарастырылған ұсыныстардың нәтижелері бойынша 41 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Олардың 23-і басшылық құрам. 11 айда 7 лауазымды тұлға қызметінен босатылған, ал 11 тұлғаға қызметіне толық лайық еместігі ескертілді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаментінің сүзгісінен өткен лауазымды тұлғалардың жартысынан астамы сөгіс алды. Айсәуле Сейзбек, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садуақас, Көкше ақпарат.